Латвияның астанасында дәстүрлі жайнаған Рига атты халықаралық жарық фестивалі өтіп жатыр. Жылдың ең көрікті және тартымды шарасына әлемнің әр түкпірінен мыңдаған турист келеді. Республиканың тәуелсіздік күніне орайластырылған фестиваль туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. Жаңбырлы Латвия астанасы бұл күндер адам танымастай өзгерген. Жайнаған Рига жарық фестивалі де қаланың сәнін арттыра түскендей. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған жарық пен безендіруші мамандар шаһардың көрнекі жерлерін одан әрі көркейтіп жіберген. Осы саладағы соңғы жетістіктерді қолданған дизайнерлер көшелерді, ғимараттар мен саябақтарды әртүрлі түспен жарықтандырып сәнін келтірді. Фестивальге сонау алыстан келген австриялық суретші Аманда Парера жарықтандыру жобасын ұсынды. Сондай-ақ Франция, Испания мен Португалиядан келген қатысушылар да бар. Канадалық суретшілер интерактивті инсталляция көрсетсе, көрші литвалықтар мен беларустар да көштен қалып жатқан жоқ. Жарықтың көмегімен жасалған туындылардың алуандығы мен көркемділігі көздің жауын алады. Фестивальдің ерекшелігі де осында. Фестивальде 40-тан астам жарықтандыру туындысы көрініс тапты. Петр Шеркеева, президент сарай ұлттық кітапхана мен көркемөнер мұражайы парламент пен министрлік ғимаратының қасбеті көлемді кескіндемелер бейнеленген экран қызметін атқарды. Орталық алаңдар қас қағым сәтте алып қояндардың мекенін айналып, экзотикалық өсімдіктер қаулаған таңғажайып бақтың ішінде отырғандай сезінесің. Ал жағалауда шуақ шашқан нұрлы бәйтерек көрінеді. Әрине, мұндай шаралар басқа жерлерде де атап айтқанда Францияның Бордо қаласы сияқты Еуропа шаһарларында өтіп тұрады. Әр қайсының өз ерекшелігі бар. Бірақ жайнаған Рига фестивалі олардың ешбіріне ұқсамайды. Бірегей, сол себепті біз оны патенттеп қойдық. Бізге тәжірибе алмасуға көріп үйрену үшін жан-жақтан келіп жатқандар көп. Қазір түрлі технологияның дамып жатқан кезі. Инсталляциялар, жарықшамдар мен прожекторлар күн сайын жаңарып жатады. Ал жарықтандыру фестиваліне келер болсақ, оны мемлекеттің туған күніне арнаған Риганың сыйы деп те қабылдауға болады. Жарық фестивалі әлдеқашан Риганың бетке ұстар белгісіне айналды. Жайнаған шаһарды тамашалауға жыл сайын мыңдаған адам келеді. Әдеттегідей 4 күнге созылатын салтанатты шара арнайы отшашумен аяқталады. Ернат Қашқыны, Марина Петрова, Хабар 24, Латвия.